Амсыңдар, елбасы медалі жобасының қатысушылары. Фортепиано курсына қош келдіңіздер. Курсымызды фортепиано тарихынан, дәлірек айтқанда, аспаптың пайда болуы, оған не түрткі болды, және де музыка әлеміне қандай жаңалығы енгізді. Міне сол жөнінде әңгіме қозғайтын боламыз. Алдымен фортепиано күрделі пернелі ішекті механизм екенін айта кетейік. Фортепиананы пернелі тұтас бір ұғым деп алсақ, клавир деп айтсақ болады. Яғни, органдық музыка, клавесин музыкасы, клавичембула, клавикорд, фортепиано, рояль. Осының бәрін бір сөзбен айтқанда клавир дейміз. Дегенмен, бізде айырмашылық бар. Енді осының бәрін айта келе, алғашқы пернелі аспап орган болып саналады. Міне, бірақ ол шектемес. Үрмелі пернелі аспап. Яғни біз алдымен пернені басамыз, содан соң дыбыс шығады. Ал фортепианода біз дыбыс деңгейін бақылай алатын дәрежеге жеттік. Сонымен қатар, оның диапазоны кеңейтілді. Фортепиананың пайда болуында сұрақ туындады. Ал енді фортепиананың пайда болуында сұрақ туындады. Ал енді клавесинмен не істейміз? Клавесиндағы жетілдірген үлгі, яғни басында клавикорд, клавесин болды. Клавикордта дыбыс баяу шығатын. Ол бірінші шекті аспап болса да, үлкен концерт залына арналмаған. Көбіне камерный музыкаға сай үй кештерінде ғана орындалған. Кейін адамзат қызығушылық танытып, сазгерлер, көрермендер неге дүйім жұртқа паш етпеске, неге тек үй кештерінің аумағында ғана шектелу керек деп, нәтижесінде мануалдар бар клавесин пайда болды. Мануал дегеніміз клавиатура. Естеріңізде болса, сол дәуірдегі кинофильмдерде екі клавиатура оның біреуінде тек тыныш ойнауға болады. Сен оның басу дәрежесін ретте алмайсың, яғни дыбыс деңгейін. Немесе тек қатты дыбысты болды. Басқа дыбысқа көшу деген қарастырылмаған. Тіпті ондай мүмкіндік болмаған. Сондықтан фортепиано аспабын құрған кезде ең бірінші кезекте диапазон мәселесіне көп көңіл бөлген, яғни концертке сай ықшамдаған. Сонымен қатар пернелі аспаптан соқпалы инструменттің элементін шығару үшін, әрі бұл аспапта ән айту, о баста оғаш болып көрінген. Өйткені пернелі соқпалы аспапта ән айту дегеннің өзі бір түрлі естілген. Сен ұрып ойнап жатқан аспабында ән айту деген ақылға қонымсыз. Дегенмен, бұл жасаушылардың ең бірінші міндеті болған. Фортепиананың ең алғашқы прототипінің авторы Бартоломео Кристофори. Шамамен аспаптың пайда болуы 1709 жылы. Ол кездегі конструкция мынандай болған. Клавесин нұсқасын алып, металл рамасын қойды. Және де, ол кезде фортепиано педалі мүлдем болған жоқ. Ал қазір көріп отырғандарыңыздай, барлық аспапта, мысалы, синтезаторда да педаль бар. Бірақ біз ол туралы сәл кейінірек сөйлесеміз. Сәлден соң, мен сіздерге ол туралы толығырақ айтып берем. Педальдің қажеттілігін, қызметін, не үшін керектігін, мақсатын, ол арқылы ойынымызға не қосаламыз, осының бәрін кеңінен ашып түсіндіремін. Бірақ аз уақыттан соң, сіздер жақсы түсінгендеріңіздей, біз бірінші бөлімде аспаптың шығу тарихын зерттедік. Ал енді мен өзім жайлы толық мағлұмат бере кетсем деймін. Өнердегі жолым, музыкаға қалай келдім. Күләш Байсейтова мектебінің түлегімін. Жастайымнан ес білгелі бұл менің жолым екендігін түсіндім. Роялды қатты жақсы көрем. Фортепиананы да жақсы көрем. Уақыт өте келе, бұл менің өмірімнің айнымас бөлігіне айналды. Музыка мектебінен кейін Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясын тәмамдадым. Ал қазір мамандығым бойынша жұмыс жасаймын. Және келешекте әлі де білімімді жетілдіріп, оқуға тырысам деген жоспарымда жоқ емес. Сонымен қатар, музыканттық жолын жалғастырып,
өнерден өз орнымды тапсам ба деймін. Жоғарда бұл нақты менің жолым екенін анық айттым. Себебі өнер жолында менде басқа аспап түрін меңгеру мүмкіндігі болды. Дәлдек айтқанда, 8-ші сыныпта екі мамандықты қатар алдым. Ол өте сирек құбылыс, және де оған бәріне бірде рұқсат етілмейді. Ал маған рұқсат етті. Мен арфа аспабын таңдадым. Бұл қосымша сабақ немесе факультатив есебінде болған жоқ. Мен толықтай білім алып, екі аспапты да қатар меңгердім. Кейін ол көп уақытты, ізденісті талап ететінін түсіндім. Арфа оған қоса өте қымбат тұратын аспап. Дайындық үшін уақытымның көп бөлігі мектепте өтетін болды. Ал одан бөлік фортепиано сабағым бар. Кейін келе фортепиано мен үшін қымбат әрі жақын екенін ұғындым. Мен ел арасында музыка саласына қатысты көптеген алып қашпа сөздерді естіп жүрмін. Соларға тоқтала кетсек. Музыка әлемі әркімнің қолынан келе бермейді. Тағы да басқасында әңгімелер. Негізінде, салыстырмалы түрінде айтсам, егер де сіз үлкен жетістікке жетіп, халықтың қошеметіне бөленіп, шетелдік сахнада бой көрсетем десеңіз, онда әрине уақыт көп бөлуіңіз керек. Мен қазір классикалық музыка туралы айтып жатырмын. Ол мүмкін емес деп айтып тұрған жоқпын, бірақ оған көп уақыт бөлу керек. Көп күш қуат жұмсайсыз. Оның үстіне музыкаға кеш келсеңіз, өте қиын болады. Ал егер сіз жай ғана аспаптың өзін меңгеріп, өзіңіз үшін музыкалық сауатыңызды ашамын десеңіз, жанға жайлы әдемі шығармаларды ойнаймын десеңіз, құба-құп, онда нұр үстіне нұр. Білесіздер ме, тағы да ел арасында музыканттардың саусақтары ұзын болу керек деп жатады. Оның бәрі жай ғана әңгіме. Біз үшін маңыздысы алақан жалпақтығы. Себебі біз алақанның енімен ойнаймыз. Бізге сол маңызды. Соның бәрі ескерілет. Жұмыс барысында әрине. Екіншісі, сенің музыкалық есту қабілетің болмаса, фортепиано немесе музыкаға саған жол жоқ десет. Оның бәрі жай ғана қауесет. Музыка әлеміндегі салалар үшін жауап бермейтін фортепиано да мына көріп тұрғандарыңыздай, пернелері бәрі дайын, бізге скрипкадағыдай дыбысты тыңдап, оларға түсу үшін сәйкестеніп, ал ол шынымен де қиынның қиындығы, оған есту қабілетті керек. Ал фортепианода бәрі дап дайын, бар күш жігеріңді салып, дайындалып жатсаң, ойнай бересің, ойна берені баласың. Бәрі ынтаға, қалауыңызға байланысты. Музыкадағы басты қағида қызығушылық, сүйіспеншілік. Сол талап болады. Қалғаны ұстаздарға, жағдайға байланысты. Бәрі сіз ойлағандай қиын емес, уайымдамаңыз, өте оңай. Сондықтан музыкадан сабағыңызды қорқпай бастай беріңіз.